Атыраулық полицейлер жедел іздестіру шаралары кезінде 27 жастағы тұрғынды есірткі саудасына қатысты күдікті ретінде ұстады. Оның уақытша тұрып жатқан мекенжайынан 19 зат, есірткі дозаларын өлшейтін құралдар табылып тәркіленді. Тергеуден соң күдікті қала аумағында 3 жерде жасырған 60 түйіншек есірткіні көрсеткен. Сараптама нәтижелері бұл зиянды дүниенің Пира Валерон екендігін анықтады. Заң бойынша мұндай әрекеттер ауыр қылмыстар санатына жатқызылып, ол үшін 10 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Күдікті қамауға алынып, осы дерекке қатысты Қылмыстық кодекстің 297-ші бабы, есірткі, психотроптық заттарды сол тектестерді өткізу мақсатында заңсыз дайындау, қайта өңдеу, емдену, сақтау, тасымалдау, жөнелту не өткізу бойынша сотқа дейінгі тексеру амалдары жүргізілуде. Қарағандыда автобуспен соқтығысқан жеңіл көліктің жолаушысы көз жұмды. Жол апаты сортировка Майқұдық тас жолында болған. ВАЗ автокөлігінің жүргізушісі қарсы бетке шығып кетіп, 45 жолаушысы бар автобусқа соғылған. Тізгіндегі жас жігіт ауруханаға түссе, 23 жастағы жолаушы жан тапсырды. Қазір осы оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Қызылорда облысы Шиелі ауданына қарасты Еңбекші ауылының учаскелік полиция инспекторына ауыл тұрғыны ВАЗ 2107 автокөлігінің ұрланғандығы туралы хабарлаған. Оқиға орнына барған полиция қызметкерлері автокөліктің түнгі уақытта үйдің ауласынан айдап әкетілгенін анықтады. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде автокөлік көрші ауданнан табылды. Күдікті бұрын сотты болған 37 жастағы жергілікті тұрғын болып шықты. Ол қазір уақытта Шиелі ауданының полиция бөлімінің уақытша ұстау изоляторына оқшауландырылды. Аталған азаматтың Шиелі ауданында да бұған дейін дәл осындай автокөлік айдап кету қылмыстары дәлелденді. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Павлодарда 157 келіден асатын есірткі жойылды. Бұл зиянды заттардың қара нарықтағы бағасы 56 миллион теңгеге бағаланады екен. Заңға сәйкес сот үкімі бойынша қылмыстық істерге қатысты барлық заттай дәлелдемелер жойылуға жатады. Былтыр аймақта ауырлығы әртүрлі есірткілерге байланысты 103 қылмыстық істер келіп сотқа жолданыпты. Заңсыз айналымнан 400 келіге жуық есірткі құралдары мен психотроптық заттар тәркіленген. Шығыс Қазақстан облысында бір тәулікте 5 өрт оқиғасы тіркеліп, барлығы сөндірілген. Оның барлығы жер үйлердің пешінен тұтанған. 4 жағдай облыс орталығындағы құтқарушыларды аяғынан тік тұрғызса, тағы біреуі Көкпекті ауданында болыпты. Әйтеуір адам шығыны жоқ.